Қайырлы күн, көрермендер, бүгін сіздерге ең танымал сусын Coca-Cola туралы айтамын. Каналға тіркеліп, видеоны соңына дейін қарап, лайк басып, комментария жазып, және осы видеомен достарыңызбен бөлісе кетіңіздер. Coca-Cola атауы кокаин өсімдігі атауынан шыққан. Одан кокаин атты жергілікті тағам өнімдері және Coca-Cola атты сусын алынған. Coca-Cola американдық компаниясында өндіретін алкогольсіз сусын болып табылады. Coca-Cola сусыны 1886 жылы ақышта ойлап табылған, әлемнің 200-ден астам елдерінде сатылады. Сусынның құрамы толық айтылмайды, коммерциялық құпия делінеді. Соңғы жылдары әлем елдері ғалымдарының зерттеу қорытындылары бойынша, қазіргі таңда адам ағзасына әсіресе жас балаларға аса қауіпті сусындардың бірі ол Coca-Cola. Бұл сусын Американың брендіне айналып, әлемге таралғаны соншалық, бұл газдалған сусынды дүние жүзінде секундына 8000 стакан ішіледі екен. Кейінгі кезде аталған сусынның адам ағзасына келтіретін зияны туралы мамандар дабыл қаға бастады. Таяуда Coca-Cola компаниясы өз сусынының жасалу құпиясын ашуға мәжбүр болғаннан кейін мұндай күдіктер тіпті күшейді. Компания өкілдерінің айтуы бойынша, сусының негізгі құпиясы кашинил құртынан алынатын азық түлік қоспасында екен. Әдетте оның құрамына қант, кока ағашының жаңғағы, фосфор қышқылы, кофеин, карамель көмір қышқылы қосылады деп көрсетілген. Енді өндірушілер сусының түсін өзгертетін бояу ретінде қолданылатын кашинил құртының еш сияны жоқ деп елді сендіруге тырысуда. Дегенмен, Coca-Cola-ның адам ағзасына келтірер залалы күннен күнге дәлелденіп отыр. Coca-Cola-ның құрамына су, қант, кофеин, қош істендіргіш консерванттар кіреді. Тәтті қант ретінде синтетикалық қант қолданады. Оны аспартам немесе кальций ацесульфамы деп аталады. Егер де Coca-Cola-ны күнделікті қолданатын болсаңыз, сіздің ағзаңызға қауіп әкеледі. Коланы үнемі қолдану және күнделікті ішу сіздің денсаулығыңызға қатты әсер етеді. Артық салмақ пайда болады, қант диабеті ауруына шалдығасыз, бүйрек ауруына шалдығасыз, жүрек ауруына шалдығасыз. Және де сонымен қатар коланы күнделікті пайдалану іштегі және тері астындағы майлардың көбеюіне әкеп соғады. Бір стакан кол ішкенше оны таза суға немесе шайға сүтке ауыстырғаныңыз дұрыс болып табылады. Сонымен қатар кішкентай балаларға коланы бермей, оны орнына таза су немесе жеміс жидекті шырын берген дұрыс. Сонымен видеомызды аяқтай келе, құрметті көрермендер, сіздер коланың біздің ағзамызға қаншалықты зияны екенін және оның құрамында қандай зиянды заттар бар екенін білдіңіздер. Видеоға лайк басып, комментария жаза кетіңіздер. Сау болыңыздар.